Біз қазір Нұрсат, Шымкент қаласына 132 мектепке тапсырыстарын дайындап жатырмыз. Яғни комплекттен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 комплект, яғни 7 толық комплект арифметикалық амалдардан, кейін 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 толық емес комплект, яғни қосу мен азайтудан 9, шамалардан 1, 2, 3, 4, 5, 6 комплект, яғни бірінші бөлім, екінші бөлім. Және буындардан 2 комплект, бірінші және екінші бөлімнен бірінші 2 комплект. Және осынша тапсырыс бергені үшін, осындай тапсырыс ұйымдастырған үшін мұғалімге 1 комплект сыйақы, яғни қосу, азайту, көбейту, бөлу 1 комплект сыйақы ретінде беріледі, яғни ұйымдастырған әріптесімізге.